Салауатты өмір салтын ұстану, салт қайналуда. Кезекті күзгі марафон Қазталов ауданында өтіп, көп халықтың басын қосты. Ауқымды жарыс ауданда алғаш рет өтіп отыр. Көпшілік жүгіруге ынта танытқандар көп болды. Олар орталық алаңға ертемен жиналды. Жас мөлшері бойынша шектеу болмағандықтан жарысқа мектеп оқушыларынан бастап, зейнеткерлерге дейін қатысты. Барлығы 300-ден аса адам 3,5 шақырымға жүгірді. Аудан орталығындағы барлық мекеменің қызметкерлері қатысуда. Ол мемлекеттік қызметшілер, мұғалімдер, басқа да мекеменің қызметшілері және де оқушыларды қамтып отырмыз. Жалпы елбасы әрдайым өзінің жолдауларында байды. Өзін бұқаралық спортты дамыту жөнінде көп тапсырмалар беріп жатады. Сол тапсырмаларды біздер орындау мақсатында осындай кең ауқымда көп кісілердің қамтылуымен шаралар ұйымдастыруымыз керек деп есептеймін. Жарыс қорытындысында жеңімпаздармен қатар үздік ұжым, ардагер спортшы, ең жас спортшы және үздік отбасы аталымдары бойынша да жүлдегерлер анықталды. Олар салтанатты түрде марапатталып, бағалы сыйлықтарға ие болды. Отбасымызға қатысты аудан әкімінің алғыс хатымен марапатталды отбасымызбен. Рахмет. Осындай шаралар әрдайым өте берсін. Ұйымдастырушылардың айтуынша, марафонды өткізу алдағы уақытта дәстүрге айналмақ. Басты мақсат аудан тұрғындарын салауатты өмір салтын ұстануға көптеп тарту. Рауан Дәли, Риза Тілеуғали, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.